Сәлеметсіздер ме? Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қызметкерлері темір жолда сақ болуға шақырады. Мамандардың пікірінше, темір жол бұрыннан қауіпті аймақ саналған және солай болып қала береді. Абайсыздықты, назар аудармауды, тиісті ережелерді сақтамауды кешірмейді дейді. Бүгінгі студия қонағы Павлодар жол дистанциясы басшысының орынбасары Қайрат Темірұлы Сембековтың бұл ретте айтары бар. Қош келдіңіз студияға. Саламатсыздар ма? Қайрат Темірұлы, осы енді жылжымалы құрам дейміз, осы пойыздың жүру аймағында арнайы ережені сақтамай, жолға шығып кету, яғни асығыстық танытып, жолды кесіп өтпекші болған жағдайлар кездесіп жатады екен тәжірибелеріңізде. Осы жөнінде айтып беріңізші, қанша оқыс оқиға тіркелді былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда? Сәйкес кезеңде өте көптеген Қазақстан темір жолы бойынша 100-ден астам оқыс оқиғалар болады. Бізде Павлодар дистанция бойынша былтырғы 22 жылғы статистикаға келіп келсақ 27 тежегіш болды. Ол бәрі малдың арқасында, және 16 оқыс оқиға малды басып кетуімен болды. Ал адамға келетін болсақ, адамның 4 жағдай болды. 4 жағдайдың 3 жағдайы өліммен келіп, 1 жағдайы жаңағы мүгедек болып қалуына себеп болды. Көбінесе бұлар адамдар пойыздың алдында жүгіріп өту себебі болады. Өзі уақытын үнемдеп пойыздың астынан өту мүмкін болады. Бізде көбінесе мына қаланың маңайында болады. Жаңағы ересектер көбінесе құлақ қаппен киіп пойыздың дыбылын естімей сол уақыттарда апатынан көбінесе жол ережесін сақтамау уақытынан болады. Малдың арақашықтығына келетін болсақ, малды енді бізде көбінесе қараусызда болады, түнгі уақыттарда болады. Көбінесе жолаушы пойыздардың арқасында болады. Жаңағы бізде енді былтырғы келсек, жаңағы 27 жедел несі қабаттаса, биыл міне жылдың басынан бір оқыс оқиға болды. Жаңағы түнгі уақытта жаңағы жолаушы темір жолаушы пойызы Тальга деген болады, бізде 140 шақырыммен жүреді. Бұл көбінесе жаңағы Ақсу Майский районында деп жаңағы түнде болды. Міне жылдың басынан бастап енді малдың басып кетуінен жаңағы себеп болып пойызды көбінесе уақытысы кешігіп баратын станцияға. Бізде көбінесе жаңағы жолаушылардан көп не болады бізде арызды. Осы орайда тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары қаншалықты жүргізіледі, қаншалықты жиі жүргізіледі? Бізде енді жылына келетін болсақ, 22 жылы көбінесе 51 собрание өткізілді жаңағы мал себебімен. Елді мекендерге бар, елді мекендерге ай сайын бізде жаңағы хаттама жібереміз. Біз әр әкіметке жаңағы біз енді әкімшілікпен жаңағы теміржол полициясымен өте тығыз немен жасаймыз, рейдтерге шығамыз. Жаңағы бізде теміржол өткелдерде рейдтермен шығамыз, тексеріспен шығамыз. Енді сондай оқыс оқиға жаңағындай алдын алу үшін көбінесе балалар мектепіне барып жиналыс өткіземіз, түсіндіреміз теміржол өте қауіпті жер екенін. Жаңағы теміржолға келетін болсақ, теміржол үстімізде 27 мың вольттық напряжение болады. Ол енді 2 метр жақындықта уже нетсе на видеоны жаңағы тоқ ұшады. Көбінесе жаңағы видео түсірімдегі балаларға түсіндіреміз, что теміржол өте қауіпті жер, ойнайтын жер емес. Сондай жұмыстар. Ата аналар да өздері балаларға түсіндіру керек қой. Түсіндіру керек, иә. Соны енді біз түсіндіреміз мектепте де. Жаңағы біз енді мектептің әкімшілігімен жаңағы хат жазып кездесу сұраймыз, балаларға түсіндіреміз. Жедел тежеу қолданылады деп жатырсыз ғой. Yeah. Бұл енді әрине мындай жағдайлар өкінішке орай қолдануға мәжбүр боласыздар жедел тежеуге. Қанша ара қашықтықта, қанша минутта тоқтай алады? Енді бұл енді техникалық жағынан мүмкін жағдай, дегенмен физиканың заңдылығы бойынша енді білеміз, бір зат бірден тоқтай алмайды, белгілі бір зат өзінің инерциясымен бәрібір белгілі бір арақашықтықты жүріп өтеді. Енді мен мысалға деп айтатын болсам, пойыз ағып келе жатқан пойыз скоростьпен 100-110 пойызымыз келе жатқан кезде, енді ол үлкен салмақ, оның физиканың жаңағы ақауымен айтқан кезде 800 мың метр арақашықтық керек тоқтау үшін жаңағы скоростьпен. Енді көбінесе жаңағы бізде айтатынымыз, теміржолда үлкен состав пойыздар жүреді ғой, енді ол үлкен салмақты машинаның өзін былай қарағанда біз сразу тоқтата алмаймыз. Оның өзі салмағы анағұрлым жеңіл болса да, иә, қанша нетсе болды, жаңағыдай 800 мың шақырым керек тоқтату үшін жедел қолданғанның өзінде. Сондықтан енді тұрғындардың бұл ретте ойланғаны дұрыс деп жатырсыз ғой. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Негізінен төтенше жағдай деп айтамыз ғой, бұл енді аяқ асты болғанда. Темір жолдардан өтер кезде, темір жолға келгенде, мәселен, өзінің
вагонна маселе не токтоп турган жылжымалы курам дейбиз. Оган жетүү үчүн сол кезде адамдардын оюнда кандай нерсе болу керек, кандай кеңеш берер эдиңиз? Энди мен эскеруу керек эң биринчи. Эскеруу темир жолду биринчи очередь жанагындай айтканда темир жолдун жанында кийин кезде эскертүү өтө эрежелердин темир жол эрежелери болот. Кулак капсыз жүрүү керек. Көбүнесе бизде жаштарда азыр кулак кап музыка тыңдоо керек болот. Сону көп тагаттап содан дыбыс дабылдарды эстимей калат. Өздөрүн жанагы айткандай эскертүү шараларын эстимей калат. Бизде көбүнесе темир жолдордо жана станциянын маңайында көбүнесе поезд келе жатканы баары бизде кабарлап отурат. Сону эстимей көбүнесе абак эске сактоо керек жол эрежелерин, темир жол эрежелерин сактоого өтүнөбүз. Темир жол бекетине келгенде кулак капты алып тастап, яны жан жакка сак болу керек. Баланы эмирин эркин жиберүүгө болбойт, эскертүү керек, айтуу керек. Темир жол маанай оюн алана эмес. Өкүнүчкө орай жаңа гана айтып отурсуз, мисалдар келтирип отурсуз. Өкүнүчтө кайгылуу жагдайлар тиркелген экен. Ия, тиркелди. 22-нчи жылы энди бизде жанагы өкүнүчкө орай 4 жагдай болду адам менен байланыштуу. Энди аны айтканда жанагы Аксуу 2 Аксуу бир маанайында өзү айыл адам кулак кап менен келе жатып, жанагы поезддин артынан келген дабыл чыгып, темир жолдун үстүнө чыгып жүрүп келе жатып, артынан какканда сонда кесирден кулак кап менен эстимеди дабыстарды. Вот сондай окуялар болду. Биздин энди көбүнесе болотун жагдай жанагы осындай адам менен байланыштуу жер. Мына бизде азыр Аксуу 1, Аксуу 2 деген станциянын маанайында көп жанагы мына Павлодардын маанайында жол кудуктун эки ортосунда эки жагдайга мына тиркелди. Бары жанагы өзү не курайым караган адамдар жол эрежесин темир жолдун жанында сактанбаган эрежесинен болуп келип отур. Багыттамалы бурмалар деген орундар бар кой. Осындай жерлерден өтүүдүн да өзүндүк эрежелери бар. Ушунду да айтып өтсөңүз. Аны энди бизде айтуу жерге тыйым салынат. Биз азыр энди башчыларыбыздан жогору өздөрү хат менен жылда бизде жана коршоого алып атырбыз. Энди малдан да, адамдардан да жанагы станциянын маанайында биз энди бекеттердин маанайында өз арнайы жүрөтүн жерлер болот. Өтөтүн өткөлдөр болот. Ошол жер менен жүрмөй адам биз энди кылай айтууга болот. Өз убактысын үнөмдөө деп өтпөйтүн жерден өтүү жанагы жол багытта бурмалардын жанында өткөн кезде бул энди аягын кысып калат жанагы өткөн кезде тайып сол убактарда жол эрежесин сактамагандыктан сондой окуу окуяга келеди. Энди байкап отурсак вагондун астынан өтүп кеткиси келет кээ бир адамдар. Келе жаткан локомотивдин алдында темир жолдон жүгүрүп өтүү. Ия, үлгүрөм деп ойлойт, бирок энди өкүнүчкө орай бул энди техниканын аты техника деп отурсуз кой. Өзүнүн белгилүү бир инерциясы бар, белгилүү бир жылдамдыгы бар деп жатырсыз. Жалгастырайык. Чыны менде бул энди өкүнүчтө кайгылуу жагдайлардын алдын алуу максатында өткөрүлүп отурган эфир. Негизинен мындай заң бузуучулуктар деп айтайык. Малды кагып кетүү энди бул жанагы жылжымалы курамдын эмесе адамның адам өлүмүнө душар этет, соңу кайгылуу окуяга әкеп жатат дейсиз. Негизинен мындай заң бузуучулуктар жылдын кай мезгилинде көптөп тиркелет? Бизде энди адамга келетин болсок, бизде жазда, көбүнесе жазда болот. Өткөнү көп адамдар, балалар каникулдук кезинде болот. Бизде энди балалар көп караусуз калат. Ата-аналар жумушта болгон кезде, балалар үйдө болгон кезде сол убакыттарда болот. Үлкөн кишилер көбүнесе жанагы бизде жаздык убакытта көп болот мындай окуу окуяга. Жанагы мисалга келтирсем, энди жол кудук Павлодардын эки ортодогу эки жагдай болгон, ал да экөө да жазда болгон окуяга. А Аксуунун былай айтканда бирөө августта болду, бирөө октябрда болду. Жанагы айыл адам энди ал өтө айтатын зат эмес, энди действительно бизде көбүнесе окуу окуяга болот жанагы жаздык мезгилдерде болот. Малды да кагып кетүү мисалга келетин болсок, малдын да сондой күздүк менен көктөмдүн ортосу, күз менен көктөмдүн несинде көп болот бизде. Жанагы тежөө колдонуу, жанагы сол поездыбыздын малды согуп кетүү жанагы көбүнесе көктөм менен күздүн аралыгы ашыгында болот. Ягъни, маселен энди кээ бир азаматтар өзүнүн өмүрүндө каупке тигет, ия, былай карасаңыз, өзгөнүн өмүрүнө де кауптуу иш-аракетке барат. Мындай жагдайда белгилүү бир жаза карастырылган ба? Энди биз аны жазасын Ички иштер министрлигине, Павлодар бөлүмчөсү бар, линейный отдел
сол кісілерге береміз. Ол кісілер енді өзінің жазасын өздері сол кісілер қарайды. Бізде тока былай айтқанда информация береміз, мәлімдеме береміз. Осындай уақытта, осындай жерде болды. Одан кейін әрі қарай жаңағы ішкі істер министрлігі әкімшілікпен иесін табады, малдың иесін болатын болса, адаммен болатын болса, жаңағы әрі қарай өзі нелерін, әкімшілік нелерін жасайды, жұмыстарын. Дәл осы жерде біздің көрермендерімізге ақпарат бере кетсеңіз, негізінен осы мал жайылымы туралы ережеде қалай айтылған? Мал жайылымы ереже темір жолын саласында 2000 шақырымда жайлауға болады. Ал 2300 қараулықта 2000 шақырымда 2 шақырым 2000 метрде қараумен бағуға болады атармен. 300 шақырым жерде уже бақташымен жанында бағуға болады. Кедегі кісілерге түсіндіріп айтамыз, ол кісілер біз енді жақын жерге де бағады. Ол бірақ енді қазір біз қоршауды қолдап жатырмыз, жылда қоршауды жасап жатырмыз. Бірақ соның өзінде мал кіріп кетеді. Түнде, көбінесе түнгі уақыттарда, күндізгі уақытта жаңағы машинистіміз, темір жол машинистері күндіз алыс жерден көріп, уже жай-жайдан жаңағы жылдамдықты азайтай береді. Ал түнгі уақытта көрмей сол уақыттарда жақын жерден қолданғанмен ол уже оқыстан алдынан шығып қалғаннан кейін байқамай қалады ғой енді. Бұл жағдайда енді малдың жол бойында қараусыз жүруі деп жатырмыз. Мал иелеріне де айыппұл салынатын шығар. Енді оны жаңағы жазаларын ішкі істер министрлігі мен әкімшіліктері қарастырады. Біз ол кісілерге жаңағы айыппұл оны біз айтамаймыз, саламыз, саламаймыз деп оны ішкі істер заңға қарасты ішкі істер министрлігі жаңағы линейный Павлодар отделениесі сол кісілер қарастырады заң бойымен. Қайрат Темірұлы, облыс аумағында автокөлік кесіп өтетін темір жол учаскелері бар, иә? Осы ретте олардың саны қанша және осыған қатысты заң бұзушылық деректері? Бізде енді Павлодар дистанция бөлімшесінде, былай айтқанда 41, міне Павлодар дистанция бойынша 41 өткел бар. 41 өткелдің 5 өткелі ғана кезекші темір жолшылармен қолданылады. 37-сі енді былай қарағанда бізде күзетсіз өткелдер. Сол не құрайым біздің темір жолды енді қарап отырамыз, бірақ жол ережесін жүргізушілерден сұраймыз, жол ережесін бұзбауға өтінеміз, өткелді өткен кезде ережені сақтауға. Бізде енді Павлодар дистанция бойынша 22-ші жылы болған жоқ ондай, 21-ші жылы болды, екі оқыс оқиға жаңағы Павлодар құрғамыста болды, Ақсу районында болды. Екі оқыс оқиға 21-ші жылы болды, 22-ші жылы бізде ондай оқыс оқиға тіркелген жоқ өткелден. Бірақ енді біз жүргізушілерден сұрайтынымыз темір жолды өткенде, өткелді өткен кезде жаңағы заңды бұзбауға, пойыздарды қарауға болады жаңағы енді қалай айтқанда. Жанды бұзбау керек. Бізде енді рейдтер жүреміз, жаңағы жол МАИ дейміз ғой, мемлекеттік автоинспекциямен рейд жасаймыз, сол кісілердің көмегімен. Сол 22-ші жылы бізде былай қарағанда статистикамыз жақсы болды. Қайрат Темірұлы, сұхбатыңызға рахмет, ісіңізге сәттілік тілейміз. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар. Қымбатты көрермендер, бірінші студия бағдарламасының бүгінгі саны аяқталды. Эфирде амандықпен жүздескенше.